Баршаңызга сәлем. Сиздер мен Бақдәулет. Бүгінгі видео сабақта біздер нағыз ұлттық бірыңғай тестінде келген ағылшын тілінің нұсқасын талқылайтын боламыз. Яғни бұл өте жаңа нұсқалардың бірі. Бүгінгі нұсқада біздер барлық сұрақтарды толық түсіндірме жолын қарастырып шығамыз және жаңадан 5 идиома, used to грамматикалық құрылымын, gerundi, pronouns және conditional sentences-терді толық үйренеміз және олардың грамматикалық құрылымы және тесттің ішінде қалай дұрыс табу қажет осының барлығына бірге тоқталамыз. Алдымен сабаққа кіріспес бұрын таныса отыралық. Менің есімім Бақдәулет. Зальцбург және Қазақ ұлттық университетінің түлегі болып табыламын және сондай-ақ IELTS емтиханына дайындаймын. Жақсы, олай болса бірінші сұраққа көшелік. Бірінші сұрақ. The idiom to the definition to have a lot of free time. To have a lot of free time мағынасына сәйкес келетін идиоманы табыңыз дейді. Жақсы, мұнда бізге 5 идиома берілген. Барлық осы идиомаларды несеміз қазір біртіндеп қолдану жағдайын мысалдармен қарастырамыз. Бірақ мұндағы to have a lot of free time дегеніміз көп бос уақыт болу деген сөз. Бірінші идиома ол blow your own trumpet. Trumpet дегеніміз бұл өздеріңіз суретте көріп отырғандай керней, яғни өзінің кернейінді тарту. Бұл ағылшын тілінде жеткен жетістіктерін айтып мақтану деген мағынаға сәйкес келеді. Мысалы, you have got to blow your own trumpet a bit more, otherwise you won't get a decent job. Яғни не дейді, өзінің жеткен жетістіктеріңді айтып мақтансаң ғана сен дұрыс, жақсы жұмыс таба аласың деген сөз. Жақсы, келесі, екіншісі have time on one's hand. Яғни қолда уақыт болу не болмаса бос уақыты болу деген мағынаны береді. Мысалы, Adelbek has some time on his hands, so he is taking an online course. Adelbek-тің қолында біраз уақыты бар, не болмаса оның бос уақыты көп. Сондықтан да ол онлайн курстан өтуде. Үшіншісі, be out of tune. Be out of tune бұл ырғаққа ілесе алмау, не болмаса ырғақтан ауытқып кету деген мағынаны білдіреді. Мысалы, people don't realize how easy it is to be out of tune when you can't hear yourself singing. Яғни, адамдар өзінің ырғаққа ілесе алмайтынын оңай байқай алмайды. Себебі, яғни олар не дейді, өздерін ән айтып жатырған кезде есте алмайды дейді. Яғни, be out of tune әуендің ырғағына дұрыс ілесе алмау, басқаша бақытта кетіп қалу дегенге келеді. To have a good ear for music. Яғни бұл дегеніміз музыкаға қабілеті өте жақсы болу. Не болмаса, слухы жақсы деп жатады ғой қазақтарда. Сондай-ақ. Мысалы, my sister has an ear for classical music. Менің әпкем классикалық музыканы өте жақсы тыңдай алады. Яғни классикалық музыкаға қабілеті өте жақсы деген сөз. Have a sweet tooth. Бұл тәтті құмар деген мағынаны білдіреді. Мысалы, Гүлсара has a sweet tooth and loves to eat chocolate. Гүлсара тәтті құмар және ол шоколад жегенді ұнатады. Яғни, мұнда өздеріңіз көріп отырғандай, to have a lot of free time, көптеген бос уақыттың болуы, ол әлбетте бізде have time on one's hand. Нұсқасына сәйкес келеді екен. Жақсы, келесі екінші сұрақ. The synonym to the word awful. Awful сөзінің синонимі. Әлбетте ол бізде бірінен terrible анысқасы. Вынысқасын көрек. Great керемет. Good жақсы. Interesting қызықты. Fantastic тамаша. Awful дегеніміз нашар деген сөз. Яғни terrible бұл да нашар деген мағынан білдіреді. Демек бұл бір-бірімен синоним болады деген сөз. Үшінші сұрақ. The correct place of adverb in the sentence. Сөйлемдегі істеу, істеудің дұрыс орналасқан байқаңыз дейді, анықтаңыз дейді. Қайсы, қай сөйлемде бізде мына істеу often дегеніміз дұрыс қойылған. Жалпы, істеудің сөйлемде келетін орны ол бастауыш пенен етістіктің ортасында келеді. Яғни, I often walk десек, онда дұрыс болады. I walk often деп айта алмаймыз. Сондықтан, бұл жерде бізде дұрыс жауабы we often walk in the park. Анысқасы дұрыс болады деген сөз.
Төртінші сұрақ, correct preposition. Дұрыс демеулікті табыңыз дейді. To be, keen, music. Енді мұнда бос орынға мұна төмендегі 5 демеуліктің біреуі сәйкес келу керек. Жалпы, to be keen on деген әптен орны қалыптасқан ағылшын тілінде сөз бар. Ол қандайда бір нәрсені жақсы көруді жеткізу үшін қолданылады. Әсіресе бұл әрекетті жасаған ұнатқанда осы to be keen on деп айталамыз. Мысалы, I am keen on creating videos for my YouTube channel. Яғни мен өзімнің YouTube каналыма видео жасап шығарғанды өте қатты жақсы көремін. Енді көріңіздер, to be keen on doing something. Не болмаса, to be keen on, одан кейін не келу керек? Зат есім, subject. Сонда мұнда to be keen on music. Музыкаға құштарлығы болу деген мағынаны білдіреді. Енді сіздерге сұрақ. Видеоны паузаға қойыңыздар да, мына сұраққа жауап беріңіздер. What are you keen on doing? Комментарияға жазыңыздар ма? Олай болса, келесі сұраққа көшелік. Жақсы. Ұлттық бірыңғай тестіге дайындалушы 11-ші сыныптың оқушыларына shout out баш айтқан кезде, менің ұлттық бірыңғай тестіге дайындық онлайн курсын басталуда. Курс 6 қазан күні басталады. Курсқа қатысудың құны 12 000 теңге. Курсты 2-ге бөліп төлеулеріңізге болады. Алғашқы 3 апта үшін 6 000 теңге, келесі 3 апта үшін 6 000 теңге етіп. Себебі бұлай бөліп төлеу сізге дәл қазір курсқа қатысуыңызға мүмкіндік береді. Сондықтан да дәл осы мүмкіндікті мен сіздерге ұсынып отырмын. Орын саны онлайн курсқа шектеулі. Максимум 20 адам бір потокқа қатыса алады. Сондықтан да курсқа жылдам жазылып үлгеруге тырысыңыздар. Ал курс бойынша толық ақпаратты мұнда осы видеоның астындағы бірінші комментариядағы сілтемеден толық көре аласыздар. Сілтемені басасыздар, сосын сайтқа өтіп, курс қалай өтеді, курс барысында не талқыланады, барлығы сол сілтемедегі сайтта көрсетілген. Жақсы. 5-ші сұрақ, the correct use of the reflexive pronouns. Reflexive дегеніміз бұл бізде өзгелік етістігі. Reflexive дегеніміз былайша айтқан кезде ол жасалу жолы self арқылы жасалады. Мысалы, wash myself болды дейсіз. Себебі my дегеніміз I. Жекеше түрде self болады, ал көпше түрде selves болды дейсіз. Сонда а нұсқасы бізде қате. Feel myself болды дейсіз. Қате. Enjoy yourself, мынау келеді, дұрыс. Behave ourselves болу керек. Our дегеніміз, бұл біз деген сөз. Біз, әлбетте, ол көпше түрде келу қажет. Behave ourselves. Dress myself болу тиіс. Жалпы, мысалы, бірден былай жасасаңыздар болады. Даже тіпті кейде білмей жатырсаңыздар, мына myself. Мұнда үшеуі келіп тұр. Демек, үшеуін бірден XX деп сызып тастауларыңызға болады. Ясы, не болмаса, да екеуінің біреу ғана дұрыс. Яғни, тіпті сіз reflexive pronoun-ның қалай дұрыс жасалатынын білмесеңіз де, мінекей бір-біріне ұқсас варианттарды сызып тастасаңыз, сіздің дұрыс жауапты табуға деген мүмкіншілігіңіз қараңыз дәл қазір. 50-50. Сондықтан да дәл осылай техникаларды қолдану арқылы да сіз нағыз ұлттық бірыңғай тестте жоғары балл үшін ала аласыз. Жақсы, 6-ші сұрақ, the appropriate variant, дұрыс нұсқасы дейді. Could you tell me how to the post office? Өздеріңіз білетінде өте оп-оңай. How дегеннен кейін бізде міндетті түрде to plus verb 1 келді дейіз. Ол бізде to plus verb 1, мінекей to get, нұсқасы. 7-ші сұрақ, the appropriate variant. There, бұл орын, a lot of accidents on the road. Енді қараңыз, a lot of дегеніміз көп, accidents дегеніміз бұл көлік соқтығысы. Яғни, көп деген көлік соқтығыстары. Яғни, не деген сөз? Көпше түрде сатесін. Accidents. Демек, қайсын болымыз керек? Көпше түрге қайсы келеді? Been жалғыз сөз болмайды. Be болмайды. Was дегеніміз жекеше түрдегі қолданылады. Is дегеніміз жекеше түрдегі қолданылады. Кеше айтқа. Көпше түрде, әлбетте бізде are. There are a lot of accidents on the road.
Bunun kısa bize dörs. 8-ci sıraq, the form of conditional. If plus present simple. Yani birinci conditional sigimiz. Ya, şart sülemin birinci türü kalay buladı. If plus present simple. Екіншісі, жағана simple future. Қарапайым келе шақ. Subject plus will plus verb 1 болу дейсе. Мысал, if it rains, I will stay at home. Егер жаңбыр жауатын болса, онда мен үйде қалам деген сөз. Сонда мұнда қайсы болады? Future simple. Бұл нұсқасы бізде дұрыс. 9-ші сұрақ, zero conditional. Ал енді шарт сөйлемнің 0, бір ең алғашқы формасы қалай болады. If you read a lot, you... Енді zero conditionalсын жасалып жол. If present simple, келесі сөйлем present simple болды. Яғни екеуі де осы шақта қолданыл қажет. Мысал, if you freeze water, it turns into ice. Егер сіз суды қатыратын болсаңыз, онда ол не алады? Мұзға айналады деген сөз. Демек, бұл zero conditionals қолданылады, әсіресе бұл факт туралы айтқан кезде көбінесе. Әлбетте факт қой, егер судың температурасын азайтатын болсақ, ол мұзға айналады. Мысалы, if you read a lot, егер сен көп оқитын болсаң, енді present simple екінші бөлімі. Қарай, қайсы present simple болады? Are knowing дегеніміз present simple болмайды. Present continuous. Will knew. Енді will деген, will дегеніміз ол present future simple. Know a lot келеді. Don't know a lot келеді. Knew a lot. Knew дегеніміз өткен шақ. Сондықтан ол келмейді. Бірақ, енді сөйлемнің мағынасын назар аударайық. Егер сіз көп оқысаңыз, не аласыз? Әлбетте көп білесіз. Бұл факт қой. Сондықтан бізде с нұсқасы не болады? Дұрыс жауап болады. Ал д нұсқасы дұрыс емес болып қалады. Жақсы. Келесі 10-ші сұрақ. The correct variant. Дұрыс нұсқасы. The mausoleum of Hoja Ahmed Yassawi is situated in Kazakhstan. Яғни Hoja Ahmed Yassawi кесенесі Қазақстанның қай бөлігінде орналасқан? Жалпы барлығымыз білеміз, солтүстік north, оңтүстік south, батыс west, шығыс east. Енді өздеріңіз көріп отырғандай, Түркістан облысы Қазақстанның оңтүстігінде орналасқан, ал оңтүстікті біздер south деп атаймыз. Демек southern бізде дұрысқасы дұрыс болады деген сөз. Жақсы. Келесі 11-ші сұрақ. The sentence with the correct word order. Яғни, дұрыс орынмен орналасқан сөйлемді табыңыз еді. Яғни, сөйлемнің құрылымы дұрыс болған. Қай, енді қарасаңыздар, мұнда барлық сөйлем бізде не? Сұраулы сөйлем. Демек, сұраулы сөйлем көбінесе сұраулы сөзден басталады. Ал мұнда I wonder деп қойған фонсқасы. Демек, бірден наны не істей аламыз? Сызып бастай аламыз. Жақсы. What? A, S, D, E нұсқасы келеді. Одан кейін will, көмекші етістік, е? Will, жақсы. Енді одан кейін бар зат есім келу керек. Но зат есім бе? Жоқ. We. Келеді. Be doing, аха. In, на жерден кеттік. In 10, 10 жылдан кейінгі уақытта мен не істеп жатар едім, дейді. Ал енді қараңыздар, 10 time years деп айта алмаймыз. 10 times деп айта аламыз 10 рет болса. Ал егер 10 years time болса, онда 10 жыл уақыттан кейін деген мағынаны береді. Демек, бізде дұрыс жауап ретінде с нұсқасы болып табылады. 12-ші сұрақ. The correct sentence with indefinite pronoun. Indefinite pronoun бұл бізде белгісіздік есімдігі. Белгісіздік есімдігіне қайсы жатады? Any басталса, every сосын some көп жағдайда. Мінекей, басқа да барлық indefinite pronouns-ның жиынтығы мінекей экранда көрініп тұр. Өздеріңізге скриншотқа түсіріп алсаңыздар да болады. Жақсы. Енді мұнда my дегеніміз бұл personal. You дегеніміз бұл да personal. It дегеніміз personal. Ары қарай. I never eat any seafood. Неяқта some деген бар екен. Және any деген бар екен.
Енді indefinite pronoun осы екеуінде бар екен, бірақ мынан қараңыз. Some деген екен бізде book келіп тұр. Бірақ бізде ондай болмауы тиіс. Some дегеніміз бірнеше, не болмаса көп деген мағынаны береді. Яғни көп деген кітаптар, не болмаса бірнеше кітаптар болу керек. Е нұсқасы дұрыс жауап болу үшін мында some books болса, е нұсқасын дұрыс деп белгілеу едік. Бірақ some book болғаннан кейін не істейміз? Бұны қате жауап ретінде белгілейміз. Ал мында I never eat any seafood бұл бізде дұрыс жауап. Жақсы. 13-ші сұрақ. Gerund is used after preposition. Қай демеуліктен кейін gerund-ді бізде қолданады? Мінекей мында 5 демеулік берілген. Жақсы. Әрқайсысын таңдап шығайық. Under. Under демеулігінен кейін зат есімі келуі тиіс. Сонда under the weather, for example. Out. Out деген сөзден кейін әлбетте бізде міндетті түрде зат есім не болмаса тағы да басқа демеулік келуі тиіс. Out of the school, for example. Behind. Одан кейін әлбетте тағы да зат есім келуі тиіс. Мысалы behind the wall. Behind the wall, қабырғаның артында деген сөз. In front of, алдында. In front of дегеннен кейін міндетті түрде тағы да бізде зат есім келуі тиіс. In front of the audience, аудиторияның алдында. In front of your house, сіздің үйіңіздің алдында. Ал by деген, мысалы, you can improve your speaking by talking with your English speaking friends. Енді by дегеннен кейін бізде не келіп тұр? Етістікке ING жалғанып тұр. Етістікке ING жалғаны ол бізде gerund. Демек, by демеулігінен кейін бізде көп жағдайда осы біздің етістікке ING жалған gerund формасы келеді деген сөз. Сондықтан да дұрыс жауап ретінде E нұсқасын белгілей аламыз. Жақсы, 14-ші сұрақ. The appropriate idiom to the definition to be able to identify a piece of music. Жаңа естеріңізге болған шығар, to be able to identify a piece of music қандай да бір музыканы анықтай алу, музыкаға өте жақсы қабілет болу. To have a good ear for music. Ең нұсқасы бізде дұрыс жауап деген сөз. 15-ші сұрақ. The appropriate variant. Дұрыс нұсқасы. If we out of money, we a job. Жақсы. Өздеріңіз білетіндей second conditionals, яғни шарт сөйлемнің екінші түрінің жасалу жолы қалай. Біріншісі ол if plus past simple, одан кейінгісі would plus verb one болу тиіс. Мысалы, if I won $1,000,000, won деген past simple, I would buy a new car. Яғни would plus verb one, яғни would buy. Көріңіздер ғой, бұл жалпы құрылым. Енді қарайық. If we, одан кейін не болу тиіс? Алдындағы слайд кейін past simple, if we, past simple болып талап бізде run, v және s, екінші бөлімі бізде would plus verb one. Would plus verb one бұл would get. Демек, сынысқасы бізде дұрыс деген сөз. 16-ші сұрақ, the correct variant, дұрыс нұсқасы. In the childhood, my father take me for fishing. Енді used to құрылымын жақсы жатқа білулеріңіз керек. Дәл used to құрылымына байланысты менде YouTube каналымда толыққанды сабақ бар. Сол сабаққа міндетті түрде көріп шықсаңыздар, used to құрылымын басқа да құрылымдардан ажырата аласыздар және оның қолданылу жағдайлары және сондай-ақ сұрақ қою, болымсыз түрін жасай алуын жылдам сол жерден меңгере аласыздар. Ал бұл жерде біздер кішігірім бірден дұрыс жауапқа тоқталып өтейік. In the childhood, my father used to take me for fishing. Yeah, subject used to plus verb one. Өте қарапайым, міне құрылымы. Subject my father, одан кейін used to, ең нұсқасы, одан кейін verb one take. Өте қарапайым, ең нұсқасы бізде дұрыс. 17-ші сұрақ, complete the sentence with the right date. Дұрыс датаны, яғни күнді қойыңыз дейді. Наурыз is celebrated on, Наурыз мерекесі бізде қашан тойланады? Әлбетте, 22-ші наурызда. Демек, March 22nd. Бұл нұсқасы бізде дұрыс жауап.
18-ші сұрақ, the right variant of fraction. Яғни, мына бөлінгеннің дұрыс нұсқасын табыңыз дейді. 3 бөлінген 2. Енді 2 деген сан бұл кез келген санның несі? Жартысы деген сөз. Сонда 3-тің жартысы деп біздер қалай айтамыз? 3 and a half. Неке? Да. Егер мында 5 бөлінген 2 болса, онда 5 and a half деп айта аламыз. Дұрыс қасы бізде дұрыс жауап деген сөз. Және тағы да бір сіздерге айта кеткім келетіні, барлықтарыңыздың қолдауларыңызға өте көп-көп рахмет. Мен осы YouTube-қа әрбір видео жүктеген сайын сіздердің осылай қолдау комменттеріңіздің нәтижесінде мен ары қарай дәл осы секілді пайдалы видео сабақтарды көбірек шығарып жатырмын. Сондықтан да мен барлықтарыңыздың комментарийларыңызды оқимын. Және сіздердің осылай менің видео сабақтарымды көру арқылы жоғары балл жинап жатырғандарыңызға, мысалы мындағы Лейла, Амира секілді қыздарға өте көп-көп ары қарай алдағы уақытта жоғары жетістіктерге жеткендеріңізді қалаймын. Сондықтан да менің видеоларымды лайк басып, бөліскендеріңіз үшін сіздерге көп-көп рахмет. Енді 19-ші сұраққа көшейік. The correct voice. Дұрыс. Voice деген өздеріңіз біліп отырғандай, етсе, енді қарайық. The construction of the new bridge will have been completed. Енді қарайыңыздар. Will have been completed. Бұл қай шаққа келеді? Active voice ба, әлде passive voice ба? The construction of the new bridge. Жаңа көпірдің құрылысы қысқа дейін аяқталып бітеді. Яғни қандайда бір нәрсе несейді? Аяқталады. Демек, әрекет өздігінен орындалады. Бұл дегеніміз бізде passive voice. Passive voice болып тұрған бізде біреу және екеу. Енді future perfect or future simple passive. Қайсы? Жалпы future perfect passive құрылымы қалай болады? Subject plus will have been plus verb 1. Verb ed or verb 2 болып тесе. Мысалы, you will have been completed my online course by the end of the next month. Яғни, сіз менің онлайн курсымды келесі айдың соңына дейін аяқтап біткен боласыз. Яғни, will have been дегеніміз, бұл жалпы бізде future perfect passive-тің жасалу жолындағы назар аударуымыз қажет нәрсе. Осы will have been арқылы біздер future perfect passive екендігін анықтай аламыз. Сонда дұрыс жауап бізде V варианты болады. 20-ші сұрақ, the correct sentence. Дұрыс сөйлемді табыңыз дейді. My pen friend would like me. Одан кейін міндетті түрде не болды дейсіз? To went болды дейсіз болады. Сондықтан анысқасы қате. I wouldn't recommend you to choose this hotel. Мынау дұрыс. Fred expected Julia to answer болды дейсіз. Мына жер answering деп қате жазған. I wish you wrote болды дейсе, мына жерде past simple болды дейсіз. Сондықтан мынау да қате. Bella wants her sister to stay with her болды дейсіз. Сонда мынау да бізде не болады? Қате болады. Жалпы, бұл сөйлемдерде сіздер нені білулеріңіз қажет? Complex subject, complex object және сондай-ақ I wish құрылымын білулеріңіз керек болады. Жалпы, бұл құрылымдарға жеке-жеке тоқтала алмаймын, себебі егер барлығына толық тоқталатын болса, мұнда менің сабағым 2-3 сағатқа дейін созылып кетуші еді. Жалпы, бұл бізде не? Нұсқа талдау сабағы. Жақсы, 21-ші сұрақ. The sentences with the correct word order. Тағы да дұрыс реттілікпен құралған сөйлемді табыңыз дейді. Енді көрейік. Does the tour operator inform you about the country's culture? Мынау келеді екен, иә? They are willing to bold this. They are willing to present continuous. Қате. Round we... Жоқ, болмайды. Әрдайым не болу керек? Бізде сөйлемнің басында бастауыш болу дейіз. We went bold this. Сондықтан, но қате. He were Dulat wishes taller. Бұл мүлдем сәйкес келмейді. He wishes to be taller than Dulat десе, мүмкін сөйлем дұрыс болушы еді. If I
Болмайды. If I одан кейін міндетті түрде етістік болу дейсі, нәжерде as дегеніміз етістік емес. If the travel industry is becoming increasingly demanded, now келеді, is becoming, present continuous, you go still would, you would still go болса, бізде дұршыға болушеді, но қате. Sometimes it is alone problems difficult to cope with. Так. It is difficult to cope with problems болса, дұрыс болушеді. It is alone problems with. It is, одан кейін міндетті түрде, difficult болу тиіс болады. Сондықтан, но, бізде қате болады. Дұрыс жауаптар тек F және A нұсқасы. 22-ші сұрақ. The correct sentences. Енді бұл жерде сіздер тағы да не қылуыңыз керек? Used to құрылым білуіңіз керек. Өздеріңіз көріп отырғандай, ұлттық бірыңғай тестте есту құрылымы өте жиі келетін тақырыптардың бірі. Сондықтан да, міндетті түрде мен каналыма өтіп, есту құрылымына байланысты жеке сабағымды толық қарап шығыңыздар. Did they use to play football? Мынау келеді ме? Дұрыс. Parents use, мына жерде the қалып кеткені, сондықтан мынау бізде қате болады. I used to go for a fishing. Now, дұрыс. Do you use? Жо-жоқ. Did you болу тиіс болатын? Демек, now, бізде қате. Who used to watching болу тиіс болатын? We didn't used to play computer games in childhood. Now, келеді. Fi used одан кейін to going болса, мүмкін used to go болса, дұрыс болшады. They don't use cheating. They didn't use to cheating болса, онда дұрыс болшын. Нота бізде не қате. Сонда дұрыс жауап болып табатын бізде A, S және F нұсқалары. Жалпы бүгінгі біздің нұсқа талдау сабағымыз осымен аяқталды. Тоқтай отырыңыздар. Менің дәл қазір ұлттық бірыңғай тестіге ағылшын тілі бойынша дайындық Telegram чатқа қосылсаңыздар, сол жерде өзіңіз секілді өзге де дәл осы ағылшын тіліне дайындалып жатырған басқа да оқушылармен пікір алмасып, тест талқыласаңыздар болады. Ал менің Telegram чатыма қосылу үшін комментарийдағы сілтемеге өтіңіздер. Және сондай-ақ менің жаңа онлайн курсыма да жазылуды ұмытпаңыздар. Олай болса, сіздермен келесі видео сабақтарда көріскенше.